Еңкейіп түсірсе болады. Мына алтын қоңызбен таныстырғым келеді. Таныстырудың қажеті жоқ, себебі мен 2019-дан бері айналысып жатқан екенмін. Бұны бәрі біледі деп ойлаймын. Қазақстанға ең алғаш осы интернетке шығарып танытқан мен болғаннан кейін, «Халық емі Нұрқаділов» Ютубқа жазсаңыздар, шығады. Жалпы кімде простатит бар, простатитпен ауырып жатырмын деп жатқанның бәрі осы алтын қоңыз ішу керек. Жалпы көптеген еркектер осы алтын қоңызбен ішіп, емделіп, рахметін айтып жатыр. Енді маған дейін точно енді дәрімен де, басқасымен де емделіп, результат болмағаннан кейін келеді. Алтын қоңыз бірден іше салмады. Енді бұны ішкеннен кейін не қасиеті бар дейді. Бұны ішкеннен кейін суығы бар, инфекциясы бар, барлығын тазалайды. Мына қуық асты безіндегі, қуықтағы, былайша айтқанда, ісініп тұрған қуық асты безін, простатаны тазалаған кезде без қалпына келеді да, ары қарай ағза өз өзін емдеп алады. Тұрмай жүрген состояниеңіз бос болып тұра ма, былай екінші желание болмай жатыр деп пациент саған айтып жатады. Соның бәріне осы алтын қоңыз өте жақсы көмегін беріп жатыр. Ең маңыздысы, бұның противопоказаниясын ескеру керек. Бүйрек және өте үлкен тас болмау керек. Егер учетта тұратын басқа қандай да жағдайлар болса, оны алдын ала ескерту керек маған. Мен ары қарай нормасын, барлығын өзім айтып отыра беремін. Ол қиын емес, себебі мен қанша, 7 жыл болды ма айналысқаныма, бұл алтын қоңыздың маманымын былайша айтқанда. Бұны алу үшін WhatsAppқа жазыңыздар, сілтемеге өтіп, 707 257 14 19 деген WhatsApp нөмір бар, осыған жазыңыздар. Ол бір. Енді басқа шөптермен де таныстыра кетейін. Мынау